себеп енді ауылда да наразылық көп сізге деген енді шыны керек жасыратыны жоқ әртүрлі себептермен әртүрлі тақырып жаңа әртүрлі мәселемен мен өзім де осы ауылдың тумасымын осы ауылдың өскен азаматымын мен шыны керек біраз уақыт қалада болдым бірақ бір екі жыл болып келіп кетіп жүріп мен де біраз мәселенің шетін өзімде байқап жүрмін сол себепті мен өзімде көкемде біраз сұрақтар бар мен отырған халықтың өкпесі жасыратыны жоқ сізге қара қазандай оның бәрі мысалы үшін сіз егер де ретімен бәрін шаруа істей бастаңыз ондай болмас па еді деп ойлаймын да өзіңіздің мүмкін жаңағы біраз шаруалар жіберіп алған шығарсыз сол себепті біз нақты сұрақтар қойып нақты жауап алғымыз келеді халықтан не етіп алды бізге қажетіміз жоқ әкімшілік қарамайды ешкімге керегіміз жоқ дәп сайлау кезінде ғана келіп күнде келіп мұндай үгіт насихат жүргізеді басқа уақытта халық керек емес дегендей пікір айтып жатыр сол себепті сайлауға да қатыспаймыз деген адамдарым да көп шығып жатыр да сол үшін мен де сізге жаңағы ретімен қояйын жаңағы су мәселесі жайлы айтып жатыр неге мысалы үшін су тартылды деп газетке жазылып қойыпты неге ол шын мәнісінде тартылмаған мен өзім де қалада жүріп естіп газеттен оқып қуандым ауылға келсем іс жүзінде су тартылмаған сол ескі құбырмен жаңағы бәрі флякпен жаңағы су тасып өзім де қазір қолмен үйге су тасып жүрген жайымыз бар сол енді дәл осы тақырып жайлы басынан бастап нақты бізге исчерпывающий ответ берсе неге ол газетте жазылып тұр а іс жүзінде неге су жоқ ол не деген сиқыр ол не деген мысалы үшін ондай мысалы үшін әлемде жоқ нәрсе ол қалай болған нәрсе сіз ол жағдай хабардарсыз хабардар емес болуыңыз мүмкін емес сізге газетте де көрсетті халық сізге айтыпты да сол сұрақ сол енді соған жауап берсе жауабын айтсаңыз дейсіз ғой мен енді водопроводты жаңа айтып кеттім ғой водопровод басынан бастап айттым ғой азаматтар келгеннен бері осы водопроводтың әңгімесі болып отыр бұл бірінші жыл емес былтыр алдыңғы жылдарда көтерілген содан жүріп былтыр әйтеуір қолымыз жетті проектке ақша бөлініп аудандық бюджеттен проектке кетті проектке жасауға кетті проектті үшінші рет жіберіп отыр бірінші рет мына сансыздың жанына қазып қойған құдықтан келеді деді оның судың дебиті аз деді содан кейін мынау тау бөктеріндегі бір жаңағы колонкадан аламыз деді оның да аз деді сонымен қазір екеуін қосып үшінші рет проектке кетті оны отдел жкт уржардың строительство занимается етіп отыр заказчик сол кісі тұр заказчик сол кісі тұр былтыр келіп осы жерде топографический картасын бәрін сызып тұр қатты сөйлесеңіз иә топографический картасын бәрін сызып үйлердің саны көшелер осы орналасқан мекемелерден су қалып қалмау үшін сол жақтан тартылады деп солай келісті бүгінгі нақты жауабын проектті жатыр егер проекттен өтеп келетін болса ол келеді ол міндетті түрде өйткені ақша төлегеннен кейін келеді келетін болса стройкасы басталады ал енді ол іс жүзінде тартылмай жатып сіздер неге жоғарыға отчет беріп тартылды деп неге газетке ол жағынан ол жағынан ана нұрсұлтан деген пристаның азаматы бар ол жақта мен керек десеңіздер ертеңгі бір сумка ол жігітті алып келіп өздеріңізбен кездесіп сіздердің алдарыңызда кешірім сұрайды келіп осында жұмағай шапай айтқан болатын осы жерде газетке шығып кетті газетінде көрсеткен болатын ресмиден дұрыс шыққан екен семейтаңы отпечатты ол отпечатка екен отпечатка өйткені салынбаған нәрсені салып деп жіберген просто басқа ауылдармен кес салыстырғанда соның ішіне кіріп кеткен бұны жай ғана кешіріммен жаба салуға болмайды өйткені себебі ол кісілер анау жатқан лайлақта шаруасы жоқ мысалы үшін тартылмай жатқан нәрсе тартылды деп журналист жазбайды оған біреу нақты оны жазып берген оны заказчик қазіргі күнде аудандық әкімшіліктегі жкх болғаннан кейін информацияны да сол жкхға да алып отыр сырттан жазбайды ол ол кім жазса да ол жазсын түсінікті бұл сіздің қарамағыңыздағы ауыл сіз неге сіз мысалы үшін осы уақытқа дейін неше жыл ол газет шықты неге осы уақытқа дейін өзіңіз сол қызығушылық танытпадыңыз ба сізге ол маңызды емес па сіздің ауылыңыз туралы сондай жалған ақпарат шығып жатқан сізге маңызды емес па неге міндетті түрде халық жиналып дүрлігіп сізді арнайы шақырып осыны айтып содан кейін барып қимылдауыңыз керек не үшін әкімсіз сіз ол сұрағыңыз орынды ол жерден қателігімізден кеткен шығар ол сұрағыңыз орынды оны әлі де кеш емес жоқ ол қателік қашанғы жүрегі ау қателігіңіз қанша қашан жүрмейді қателік ешқашан жүрмейді мен сізге мынанда істейміз мынанда істейміз су туралы кім постоянно айтасыз ғой мен саған сізге су туралы маған үш ай деген болады деп нақты айта алмаймын ғой бірақ кім кім мен сізге сенбеймін уже енді сенбесеңіз көресіз енді көшеде ауылдық сведение әлемгі жерлер үзілген шығар жоқ жапай болған жапай ол жағын енді кешіріңіздер ол жағын көремін